Так, житяр. Пошли, салам алейкум. Нормально? Нормально, да? Так, hola. Go, go, go. Чё там? Не бастамыз? Мен лобби жоқ. Әуел баста айтып алайын. Мадияр бәрім. Мадияр. Болмайды житяр. Мадияр. Актив болсаңыз береді. ID bera olasizmi aka? ID bilan parol beradigan bo'lsangiz, men komandam bor edi, hozir slot topolmayapman, yo'qlab qolgan ekanman. Chipta slotga kirib o'ynaylik biz ham. ID пароль YouTube'da болады. YouTube'dan аласыз, бірінші болып кіре аласыз. Короче, житяр. Кет. Go! Қазір. Настройка на лобби ма? Менде жоқ шығар лобби. Көрейік па? Яғыңыз? Лобби менде бар дейді. Кәдімгі лобби жоқ қой бұл. Настройкалаған лоббида настройкаламыз. Көрейін қане. Аз лобби жоқ болса алып жіберем. Разы болмай. Ja, лобби керек жоқ жігіттер. Қазір ашамын. Ағайын енді ау. Қазір болды ма жігіттер? Дайын отырмын. Оның настройкасын білеміз. Мен өзім настройкалаймын, сен кіресіздер, кәдімгі кіргенде отырасыздар. Мен ғой ашып беретін. Болды. Что там, не гап, жігіттер, не гап? Не хабар? Лобби ашын го. Лағад ашым. Ашын да аттым. Ұйқылағысы рейд ба? Ұйқылама. Так басылау керек. Рак қазір. Менде карта жоқ екен.
Assalomu marmalar. Assalomu alaykum, Harma. Jotam, bor bo'l, bratан. WhatsApp berding ғой. O'zing. Birinchi vaqt. Kas. Настройка olay. Сатып алайын жігіттер. Кешегі алған екеуім тосып қалған ғой. Ассалаумағалейкум. Дайын тұра берем. Аха. Қазір тез алып жіберем. Лобби жоқ, жігіттер, лобби жоқ. Тұрады. Қазір. Лобби ашып жіберейін. Жігіттер, лобби сатып алайын. Лайк басып тұрыңдар жігіттер, оған шекем. Тұра тұрмай. Вау. Просто қаратып қойсам болады. Вау ашып жібер онда. Вау. Бірақ ана прогонима дейтілер кетіп қалады да. Өзі. Давайте кеттік, аша бер өзің. Өзің аша бер. Жүр. Алпа. Мен шақып. Парольді бір қой. Маған көрінетін шығар қалқаға. Әдейі. Ашам қазір. Қазір вау ашады жігіттер, соған шекем ойнап тұрмын. Яран кел болады. Елба қалай көтерілген. Көтерілген бе? Дайнамаслар талкина байлма. Зато көтерілген. Осы аламыз ғой. Саған. Мен сізге ұқсаған адаммын ғой жігіттер. Өйтіп шетелете бермеңдер мені. Газ, бірге ойнаймыз. Ne ayırabilirsin? Vay. Oğlum soracağım. Почти лоббиді алып болдым ау. Олег Алеров. Мен Прага ойнаймын істедім ғой жігіттер. Басат айтпадым. Просто оған шекем деді сәрге.
Неге шықсын? İstemiyor da olayım. Мына YouTube каналды ма сатып алғанмын. Өзіміздің балалар чисто таза қарылпақ аудитория. Эрангел ойнаймыз жігіттер. Бәрі қарылпақ көріп тұрсыздар ғой. Болдым. Епа. Болды. Вау, атмен екен. О, атмен. Атак болдым. О, атмен. Енді отанғыш қайда көтерді? Менен бөлек кете берсін сен. Сен қаяқтан келгенсің өзі, Ерко. Біздер біргеміз. Епа. Сен сұрауды қате қойып аттың. Кеттік жігер, кеттік. Гоу. Гоу. Сергей, не ашып бір үйрете жақпан. Лобби ашып үйрете жақпан. Лайтта болғанда не істеймін сонда бродан? Лайтта. Лайтта жоқ қой. Лайт ауыр ғой, бродан. Міне сізге ашып үйретейін ба? Міне, мынау. Лайтты біздердің балалардың компьютерлер көтермейді ғой. Болды, нормально. Мында. Деп, менде мынандай карта болады. Сатып алмай отқан. Сатып аламын менде. Өтсігер. Шоп деген жақ бар. Сөйт. Неде бар? Мынандай жерде бар. Настройкаланы лобби. Сатып аласың. Сөйтіп сатып алып болып. Деп ашып. Ашып жібересің бұлай. Деп ашып жібересің. Ашып болып. Деп. Эрангел дейсің. Неге бір дейсің. Сөйтіп. Лайк бас. Башамайды. Соло қылайын ба? Кеттік жігіттер, соло қыламыз. Бестік па? Соло. Солоны көрейік қана. Мен лайт ойнаймын да мобайлға қызығушылығы жоқ. Ренжімеңдер. Ойнаса братан өте бермейін. Телефоның бар ғой? Кірмесең батон күлеміз. Адам аз кіретін шығар. Деп азайтам. Етіп деймін.
деп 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 специалист керек емес. Кеттік, соло бір ойнап шығайық. Қызық қандай болады екен бір көрейік жарық. Көргім келіп тұрыпты. Соло, кеттік. Соло бір мәрте. Көрейік, сіздерге де қызық па? Кім күшті екен? Не, флайерганы ішке қоямын. Қоймадық па бір? Әзір, не? Опрос берем, опрос. Опрос берем. Қызық жағдай, опрос беретінге тату ойлап бір жатты. Соло, good. Міне. Бір матч қой тек. Если қызық болып барса, осымен жібереміз. Бір кнопкамен тек басып жіберуге дайын тұрма. Лайк баспасаңыз, қыздаған сасып кетеді деп. Нетті бұда қалап отыр. Көтан, сен нешінші жылсың өзі? Егер тәртіплеріңіз туырлан, 2010 дегелер бошын біздер үшін кішкене. Жақшы, менің үшін и вообще үлкен адамдар бар. Даже мен де біреулер үшін кішкене. Нешінші жыл болған қызығына тәртіплеріңіз туырлан. Сәл үлкейлік болма, аға дең. Үлкенсіздер ма? Інім дең. Сыйлаң. Есіне есетті айтпам. Зато біля деген. Қанес, код па? Теңге тең болса, опрос тең болып қалса, анама сүрем. 19 голос келді ма? Уже жаңа тастадым ғой, бірақ стримде 10 адам қарап отырсыздар ғой. Соло 47 дауыс. Если 40-тан көп болса, мен соло қойып жіберем. Бір матч ойнап көрейік, қалай болатынын көрейік. Қалай теріс айланып кететінін көрейік ойынлардың. Давайте жоғарыда голос бар. Соған 1-2 адам дауыс берің ғана. В общем, кеттім соло жігіт. Бір матчқа мені кешігімнен. Егер есік қызық болып барса, сіздер кешірім сұрайсыз. Жігіт кешірім сұрамайды, Еба. Го. Не деді? Мен пароль... мен точкаға жеттім ғой. Пароль бар. Кеттік. Еба. Елуге елу болып қалды жігіттер. Айттым сіздерге. Знаешь, қызық болу күтіліп отырып, кеттік. Задержка бар, неге жоқ. Кеттік, кіреміз. 646 73 51. 646 73 51. Let's go. 46 646 73 51. Рак. Бірінші матч. Эрангел. Айе. 646 73 51. Пароль. 1. Старт. Стрим снайпер екенсің бар ғой. Соло. Ойнайсыз жігіттер. Соло. Сен қатырған екенсің, бля. Еба. 25 болмайды ғой. Ертең беретін шығарсың сен. Ертең беретін жерім мен. Қатырасың.
Bu 18 dana boyunca. Ayırıp çıkmasın mı? Ayırıp. Kettik жігіттер, ayırып жібермейсіздер ма? Сола. Веб-камера ма? Братан, веб-камераға ақша жоқ қой. Кеттік. Кеттік, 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 кеттік. 46, 75, 51. Что там, толық па? Стрим? Топ бірінші пұл жоқ? Бесплатно? Фри жоқ? Маған бетін кеп приз бер деп тұрмаңдар маған кеп. Приз деп айтқан жоқпын. Отыз сола. Сола ойыншыларда 30 бар. Қайта жақсы ғой, 3 балға кірмейді. Занаттан не ақ, братан. Онда дәреже жетпедік әлі. Кеттік, жігіттер, кеттік. Сағат бізде неше? 23:22-де старт, яғни 6 минут уақыт қалды. Назы 10-да уақытпен көрсетемін. Міне, 5 минут. 41 сола. Бір мәрте жігіттер, бір мәрте қызық көрейік қана соладан. Тек түсесіз, өлесіз болғаны. Тез шығамыз жігіттер. Жатып алу жауымнан. Отыз тоғыз. Қашан старт? 23-22. Топ 1-ге жұдық жоқ. Жұдық емес. 30 жоқ. Яман сөйлейтін болғанмын ғой өзбекше. Пұл жоқ, пұл жоқ. Көр, брат, жүр. Қара айтырды. YouTube 3'ümle задержкасы бар aka. YouTube 3'ümle задержкасы бар aka.
О, турнирде задержка бар еді. Қазір задержка жоқ. Ондай 3 минут дейтіндей. Қазір етіп сөйлесіп отырып, не беретін зат. Турнирде ғой 3 минут задержка. Go, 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 go. 44 болды. Yes, дейді. Кобра ма, Twist па, 27 back, Viper. God, Fox. Мына жерде кім топ ойнай алады, соны айтқанға 355 UC салып беремін. Болмаса ақша беремін 50 мың сом. Кім топ ойнай алады, кім прогноз қыла алады, жігіттер. Ойын бастан бұрын айту керек, бірақ. Соған 355 UC беремін. Если сол ұтып кетсе. Енді стрим сәпші болады, басқа не болады. Кім топ ойнай алады? Бір адам айту керек, бірақ. Бір адам, бір мәрте айту керек, адам. Болады ма? Мен наблюдениеде легенд жоқ боласың ба? Не тұрсың ау? Бізде ридмамен шөлткілмесір UC лобби қылып дейма, не қыл деп айтады екен. Вайпер, нешінші слот ұтыпты? Мұнна. Вайпер деген кім о? Вайпер деген. Қақында мен да, нешінші слотта о? Слотын айтыңса, слотын. Бір адам айт. Болмайды ол. Бір адамға просто дауыс береді. Если сол жазып едім ғой дейсіз. Қарайсыз, если жазған болса, смотрите алдым. Деп сразу президент салып беремін. Добро, вайпер. Слотларын айтыңыздар, мына слоттан мынау топ ойнай алады қазір. Випер, Давай. Випер, сен әркім өзіне дауыс береді па дейм, Кобра дейді. Кобра мен Виперге дауыс берілді. Осы аз матч басталудан алдын кімде-кім біріне ойыншы ұтады деп дауыс береді. Если сол ойыншы ұтып кетсе, сол ойыншыға UC салып беремін. Я болмаса сол ойыншыға емес, мен просто соған дауыс беремін. Ал топ 1-ге 300 рубль менен кетті. Что там, братан? Серьезно, что ли? Короче, соны айтқан адамға беремін, жігіттер? Естік па? Қайтеміз. Прогноз, давайте. 255 UC. Бір мәрте ойнап көрейік соған. Дауыс берілді ғой, 50-ге 50 болып тұр. 32 болса 16-16-тан. Go. Әмме айтып өтті, сола. Бір көрейші деп атын. Сұлтанбек Амангелдиев. Қойшы үсті. UC емес ау. Просто UC-де просто қайтатын. Өзім. Седат деген қырта. Давайте. Болды, кеттік. Go. Смокер. Қоймайым дуа. Смокер, что там бот? Рахмет. Графика қалай жігіттер? Графика нормально ма? Салам алейкум, ассалам. Еттік соло. Ойнайық сасық. Аз ойнайсыз содан кейін. Қызық болса соло жібереміз.
көресіздер ғой қайта бір-біріңізді кім қай жерде не қылдыңыз қай жерге жеттіңіз әркім өзінің дәрежесін біліп алсын. Еба! Аманати азин тапсырасың. Топ бір аманатты өзің тапсырасың ғой. Давай. 300 рубльді шағаман, тапсыраман. Болды, братан. Бля, мен рублім бірақ басқа адам көрсетті, еба. Тапсырамын яғыз. Сразу. Жігіттер, топ бір алынға 300 рубль. Кеттік ал. Жиырма екі к. Қазір алатын адам жоқ ау, братан, бірақ мен ана айтамын. 10к 12 мың сом ба? Кеттік. 10k'ға 300 рубль жігіттер. 40 мың сомға шамалап қалады сол. Барлығы бірдей рем ғой. Бірдей форма кигізіп қою керек еді да. Не болып кетті. Бізге тең келетіні жоқ қой деген болып тұр жігіттер. Міне жігіттер. Ешкім емес емес. Брат, енді космоны сабалап жүр дейсің ғой. Ойбай. Мияқлар да өлді. Бірақ бізде патча кезіп жалғыз бағалық болды деп ойлаймын. Мияқлар да 2 ойыншы. Патчинки дұрса ғой. Бірақ та кімнің атысатынын да білмей қалыпты. Кім өлетінін да білмеймін сен алдынан. Себебі бір ғана қате. Мухан, Альфа, Смокер, Қазақстан дейді. Не болды? 59, Лейдер, Хажиме, Форд, Эрос, Китти, Бека, Айтмары. Ал. Мына жерде не муха? Жемейсің, что ли? Эба! Яқта. Уытсан. Бір-бірін тілісіңе ләптемейді айтып отыр. Фолд Хара. Эрнос тарапынан нақ болды. 46. Команда 46 ойыншы. Аңсатқан, командалық әрекетке жетіп тұр әмесі. Барлық командаластары тола. Ешқайсы ойыншыны командаласын айырылған жоқ. Себебі барлығы да жалғыз. Еба. Эрос. Қазақстан. Не. Найтмары. 69. Альфа. Вудсок. Не болды? Китти. Смокер. Бәрі тығылып отырды. Кімнің яшігі? Көрмеймін ше?
ящигін көре алмаймыз, иә. Кімді өлтіргенде шығу керек еді да. Так. Қай жақта шауқын көтеріп атыпты. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еба. Не болды, кетіп қалды ұтылдардан. Тыр дейді, минус қояды. Тыр, минус. Бака. Вудсон, 3 килл. Найтмары Беканы минус қылды. Килл шаттан қойып үлгер атпан. Сега видео ішінен қайсы тесттен қарап отыр. Барлығын контрол алу оған қиын. Смокер. К-69 Вудсонды ойынан шығарып жіберді. Қызыл шырақ, яшыл шырақ бола тұрыпты ғой, ә? Отырғалардың қиын. Исламдық. Яқы күйі алмады. 34 ойынша. Зейлеп қачы келе шықпадық. Смокерный сет. Кетия. Альфа. 69. Ә? Екі кел. Еврос қазылы жаққыр граната. Еврос номад. Мәселе Пачинкиде тірі ойыншылар ішіне 2 килл қылып жетекші қуатқан ойыншыларымыз. Білмеймін, братан. Бар болу керек. Айта алмаймын ма? Сонша адамның ішінде әрқайсысының ойында не бар екен білмеймін, братан. Қатты сеніп жүрген ойыншылардың да ішіне шығады ғой. Жетеген жат. Еба деп айран қала бересің деп. Не өп кетті деп. Не болғаты деп. İslam. Қорқа берме, Ислам. Лакер. Сынайын. Ярас. Шәр. Так, біздерді басқа да қалаларды тексеріп көреміз. Ой, естіген жаңа қарап отырып, қарай. Атсадым екен деп, просто карта қарап отырып. Минус қой уже. Кімнің жанас? Азраил деген ойынша. Міне, жігіттер. Қолай қаратай. Міне, қарақалпақ дегенде минус болды. Сексенлайн елі әрекетте. Альфа не? Не істеп отыр? Еба, отқан жері қара. Кетті. Машинамен келді біреу. Ішіп пісіп. Альфаның қасына Ислам келді. Смокер шаяқты ойынан шығарып жіберді. Зинатта келіп атыпты. Ой, Эрос смокерді ойынан шығарып жіберді. Альфа. Альфа да ойынан шықты. Ислам.
Жақсы. Зинадин Зинат. Бұлардың арасында шетелдік мүмкін. Ахмет Степан. Ахмет Руслан. Баланы жарлаған Зинадин Зинат. Жаңағыда Пачинкиға келіп еді. Ой, өзгеріп кетті ғой. 180 градусқа кіріп жүрмесін. Хабат деген. Екінші номерлі Кобра. Бұлай қарағанша жер. Бұны да қарсылас бар екен. Приморск та жүріпті. Ой. Балтаво дейді. Мұнда келді. Ой, минус. Мұнда. Эрос. Еді Распекбека и Балтаға. Төменгі кішкене камерада көрсетіп қойды. Алла жерге кім келді екен? Чөнки ой. Азиз, Пепси, Шах, Капитан, Малика, Дадо. Балтаво дейді, Пекриван. Сейчас смотрим. Excuse. Де Харике. Сынайды. Пачекен төбесін шажып қауы. Харике. Еше. Зинат, 69, Ислам, Эрос. Так, де Харикен деген ойыншымыз шеттен келе. Ислам кетті 69-дерді. Бір шеттен тақылап отыр ғой. 69. Эрос. Кітте басын көтеріп қойса, Эрос. Да, қорқасын. Сол жауайшы жан-жағыңда. Go, жігіттер құтырайық қана. Лайк, және лайк тоқтамаймыз. Так. Кім? Дадо, Распек Бекана. Дадо жаман кетті. Дадода 2 кел. Жаңағыда келсеті шыққан ойыншыда. О. Сексинай. Зинат. Алны жақта Азиз, бірақ капитан. Жігіттер.
Давайте басқа жақтардан көрейік, ә? Бірақ мына жерде файт болacak па? 69-да 3 килл бар. Бірақ 3 килл қылғанlar өліп кетіп жатыр. Қорқайт. Көреміз. Кім қандай өзгеріс кіртеді. Салам алейкум. Нет. Молот атса. Ага. Жақсы. Бәрі ойнасамыз алып көрді. Как будто мына жігіттер нені естіліп жүрді. Squid Game деген ойын бар ғой, білесің ба? Английскішесі. Қызылшарақ, жасыл деген ойын. Соған сатып жүрді. Не то делать, то ли, сэр? Давай, сте. Балтам ква. Да, и гуда града золото отгружено. Бірге бар. 416 күшті мен деді ғой. ПБС мен деді ғой. Азиз. Азиз король на тауда. Мехрибан. Ба, қыз балада өдіңдер ғой. Қыз балада өдіңдер ғой. Опаснее. Было опасное. И всегда китти, паченьки, терватровы. Я жамал ойыншы екен 80. Енді Айрос қалды Қазақстан ойыншы. Номад командасы. О, онда минус қой. Дым ондай тез болып кетеді деп ойлаған жоқпын. Шах дейді. Стрелы. Монстр. О! Сіздер тиммейтлесіздер ма, тиммейтлеспейсіздер ма? Қызық емес еді ғой шақ. Екеуін алып тастады ғой. Не қайын тұру керек деген қандай жағдайға. Топ 1-ге 300 рубль жігіттер.
69. Ayap turgan жоқ қой балаларды. 6 kill. Король. И Азиз дегенде 4 kill. Шақта қазірше. Kill. Неше? 1 kill. Да. 10 oyuncu kaldı. Oy. Face Warland. Bir emesi 3 oyuncunun altında var o da. Sinay, yedik ya. Zonada heykelini сезімді. Алдында Space Warlord, X-Fuse hamda Viper. Viper. Murat. Aziz. Kill'lardan 5 kill oldu. Hamda көз алдыңызда kill бойынша жетекші орта 2 oyuncu. Aziz hamda 89. Aziz'de 5 kill. 89'da Murat 7 kill. Bak kill bergen жоқша. Мехриван тоже зонада, Триада зонада қалды. Зона масқара жетті. Мұнда кетті ғой. Мұнда ұшырасты ғой. Кекечалар. Сексен топа анық қой. Көреміз қана. Ассалам алейкум базар. Алар. Кетті ғой міне. Aziz. Кетті. Viper. Aziz bu. Vay. Excuse. River.
Viper'da 4 kill. Skills'da 0. Keeper. Kolay oldu. Viper'dan top. Nej. Sådär. Короче, bizda Viper 5 kill. Skills 0. Aziz 6 kill. Top 3'te. Viper 5 kill bilan top 1. Skills 0 kill top 2. Aziz 6 kill bilan top 3. Warlord 1 kill bilan top 4. 69 Murat Esportovich 7 kill bilan top 5. Triada Murat 0 kill top 6. Mehriban 1 kill top 7. Shah 1 kill top 8. Monster 0 kill top 9. Dado 3 kill top 10. Hurricane 0 kill top 11'de. Pepsi 0 kill top 12. Valika 1 kill top 13. Havlot 2 kill top 14. Izzat 1 kill top 15. Eros 3 kill top 16. Kitty 1 kill top 17. Balta 2 kill top 18. Smith 1 kill top 19. Kubra 20 mansha o'rnida 4 kill. Ko'rib tursa jigitlar, bарлығын o'qib o'tsak ketaveramiz. Qo'zg'at necha odam? 56 odamni ichidan Viper 5 kill. Rasulbek Almet eng oldingi o'yinchi sen ekan. 26 o'rinda voh. Kill bo'yicha 33 kill, 38 o'rinda bo'lgan o'yinchilardan. Smoker 2 kill. O'rta. Pashimov o'rta 2 kill. 2 kill. Baltova 2 kill. 8'de. Eros 3 kill bilan 6 o'rinda. 2 kill. Dado 2 kill top 10. Unda 5 kill Viper top 1. 9. 69. Eng ko'p kill o'yinchi. Akmara egasi o'yinchi. Viper eng oxirgi killda to'pni olib ketgan o'yinchi. Viper deb aytib edim va bir marta priz bersizmi? Mundo sen kimsin? Mundo sen kimsin? Mundo. Sen o'zing kimsin? Mundo. Viper emassin qo'ya. Mana Viper druza tashlab kerak. Mana 300 rubl berim. So'mda berim sira ya. 300 ga 300 qo'y. Xalq ko'rib tursiz-ku, xalq. Men hozir ko'rsam qarang. Nerede? Захват. Окна. Mында жігіттер көріп тұрсыз ба? Мынаны. Мында мынау айна. Маған топ 1-ге бір ағайынымыз, бір братымыз 300 рубль жасап берді. 300 рубль 40.324 сом болады екен. Мен оған 41 мың жасап берем, болады ма? Кестік қой жігіттер. Топ 1 алған Viper деген ойыншы. 40 мың болады екен күнде. Что там? Салам алейкум. Друзья тастадым. Амансыз ба? Ап. Уалейкум ассалам, салам алейкум. Қабылдаған шығармын. Друзьясын. Дедіңіз ба? Болды. И потом. Жазған кім? Мұнда деген кім ана? Мұнда попкер. Ана кім?
Ана Мунно PUBG деген кім? Ана Мунно PUBG деген кім? Или комментарийдағы. Брат, мына Мунно деген мен брат комментарийда. Вейпер өзің ба? Ол да? Да, ол екінші телефоннан ғой анда стрим снайпер қылады. Мен аз етіп ойладым, атысыңды таңқалдамайсың ба? Еба, көтіңді өзің ашпай өткенсің. Екінші телефоннан енді көріп отырамын ғой. Еба? 300 рубль неше сом болады? 41 мың беремін. 40 мың бір зат болып қалады екен. Серьезно? Мұны PUBG деген именно өзің қолында ол да, иә? Да, өзім. Оған 355 үй сап берем дедің ба? 20 сом дедің ба? 355 үй деп айттым, ә? 325 үй сап беремін, брат. Оған ба? Яқшы, 355 үй салып берем оған. Ал енді не істеп салаған? 340 мыңда не қайын? 41 мыңда. Ә? Не істейін? Не істейін? Арас, ассалаумалейкум, брат, призываем ба? Оған еді ба? Я аяқ астынан призывай кетті. Мен просто айттым. Сондай кезде пайдаланып қоймайсыздар ма? Айттым ғой, любой время. Айттым, мен просто так прогноз қылын, кім топ-айне алады дедім. Өлі, неше 56 адамның ішінен топ-айне алатын адамды айту қиын. Именно сен шығарсың. Одан кейін өзің айттың. Ау, айтшы сен. Неғасың, карта бересің ба? Керек емес па? Бермей қалайын ба? Бермей қалайын? Ба? Что там? Ақша керек емес па? Қазір братан 355 сап бере бер, қасымдағы бала ғой, шоңлап отыр. Ондай ма? Сен өзің қалшыш? Шығарып жүрсеш, не отырсың? Алсың өзің қал. Не отырсың қасыңдағы тұғым? Сонша адам қарап отыр. Не істейін анауында, 41 мыңда? Yaxshi. Құлағын берсі. Брат, мындай ақшасы керек емес та, 200 сап бере бер. 355 там? И анаған да келгенін салып берейін ба? Эрфін айтып отпан, тек жаңа баста айтқаныңыз. Шамамен кім топ бір алады деген. 355. Яқшы, сен топтамы сен алмадың ба жаңа? Топ мен алдым ғой. Оған 300 рубль бар ғой енді. Оны не істейін? Онан тастайсыз ба? Онан тастайым аға. Ол ана бір братты айтқан 355 етсе, мен айтқаным. Оның ақшасынан қосып 200 қала бер. Бәрін ақшасын тастап берейін ба? Яға 200 тастай берем, сол барлық ақшаға келетін есігін бәрі. Картаң жоқ па, ә? Картаң жоқ па негізі, Я картам жоқ. Сам қорандай. Қандай ойна отсаң деп айтады да. Нешінші кәссің? Ә? Нешінші кәссің? 9. Айтшыш, нерден, нандай деп. Bir қуаншыш үйіңде. Бар картаны бер деп. Карта сұрашыш, мен тастап жіберем. Міне аяққа тастап тұрып отыр. Тастап жіберем саған, сразу. Жоқ, мен үйде қабым жоқ. Сол ақшаға келетін неше тастап бере берің, брат. Сондай ма? Ооба. Жерден қайтарып беретін үйсіз білесің ғой, ә? 355-ке 300 өтсе қайтарып береді. Білемін. Содан аласың қазір, онда қарап тұр. Онан бұдан ұтып кеттің бе? Ұмайды ғой? Онда туысары соғысын айтады да. Сады білейін сол. Картасы өзі адамдардың өзінен бұрын картасы дайын тұрады. Сенікі қалай дайын емес? Яу, тайын. Ол мен про үмітіме сендім да, просто андай. Таман деп ойлаған жоқ. Жаздым. Сондай ма?
Ақырында топырақ қуанып кеттім. Сен 355-тен ұтып алдың. Сөйтіп 300 рубльден ұтып алдың. 300 рубль. Енді мен де рубль қылып тастап беремін. Анық рубль сен Россияда болып қалып ұтып қалдың да, бірақ тастап беретін. Сен сонда қабыл алып отырмысың ба? Точки жоқ. Ama сөйтіп жасап беремін. Салауаттан қарап тұр. Түскен айтасың а мен алдымда. Барын қосқанда. Шешті деп отыр, 40 мыңға мүйсен қосқанда. Мен айтып аз есептаймын, қарап тұрасың. Мынау түсті ма деп айтамын саған. Или 180 70 ба? Вайпер ма? Бірінші түскен ақшаға айдиіңді өзгертші. Я? Бірінші түскен ақшаға айдиіңді өзгерт деймін. Баста тагыңды. Планыңды. Планыңды өзгертесің бе деймін. Айтып тұрмын да. Прикол емес, жазып қойған затым. Қара. Міне 355 түсті. Анердегі түскен мал. 355 түсті. Қазір. Анердегіне мал. Алдым. Алдың ба? Енді баланса қара. 455 болды да. Жеті жүз елу бес, жүз есе түсті. Бір жуа болды. 180 болды. Енді Ағы түсті. 40 мың ба? Мен саған анауыңа 180 салмадым мен. Ана 355-тен бөлек. Тағы салам саған 60 өтсе. В общем, не болады? Ол да сап болды ма? Сонымен 240 өтсе сап бердім саған 41 мыңға. Разсың ба? Разыман, брат. От души ғой. Ойламаған жерден қуанып. Болды. Үшеуден ғой? Сендің ба? Сенсең кел. Айтсана біреулерге, нервім шығып кетті. Маса мен призовой деп айтқан жоқпыз ғой. Ешкімге айтқан жоқпыз. Сен айттым, прогноз бар дедім. Давайте прогноз айтың дедім. Сен өзің дауыс бердің. Тұттың әне. Әнеде біреу маған донат берді. Аманат тапсыр деп. 300 рубль. Соңға шақтым әнеде стримде отырып. Соны тапсырдым мен саған. Соны келетін 100 берді, салдым. Болды онда. Сау боласың. Рахмет. Болды, рахмет. Сөйтем, соңдап тұра бер. Сөйтіп. Devamlı oluşması kolaydık bu arada. Пока. Кейін уақытша. Дача. Так. Güzel. Alып тұрған өтілер. Кеттік па? Кейінгі матчқа?
екінші орынға алып сөйлесіп бар. Мен қойған жоқпын. Братан, рахмет саған ағылшынша қолдап жатқаның үшін балаларды. Призді мен бермедім, призді мен просто так ана жерде айтқан уәдемде тұрдым. Ал ана жерде призді ана жерде ағамыз берді. Руслан Бородо деген. Тетік жігіттер. Қазір. Там. Кеттік алдыңызға шампур беді. Ярангел, отряд. Зона масқара дейді жігіттер. Екі икс қойдым. В общем, адам аз кіріп жатыр ғой. 3х қояйын. Неге 2х қояма жігіттер? Бесплатный ғой деуіңіз мүмкін, не таға бересіңдер. Ондай емес. Короче, если мен 3х қойсам, графика ашпай қалады сіздерде, содан кейін пинг көтеріп кетті дейсіздер. Окей. Алайда біреу азайтып қойсам, бұл да жақсы болсын. Тексеріп алып түсем. Кеттік. Басым істемей қалады дейді. Не қайын, братан? Кімге болсам бердік қой. Ол да килл қылды ғой, братан. 5 киллмен нормально шықты ғой. Сөйтіп істеп кетеді, братан. Дұрыс қылдың қайда. Алты жүз сексен алты, 20, 26. Кет, қане. Так.
Кеттік, Жекичен бар, айрық. Ол жеке адам болды. Там. Давай я Никите топ 1300 рубга. Давай, братан, топ 1-ге 1300 рубль ма? Братан, бірақ донат қылып тастамашы, братан. Мен оны ала алмаймын. Карта берем, соған тасташы, братан. Болмаса солардың картасын берем. Топ 1 алған адамның картасын айтып тұрам. Соған таста, маған таста жерме. Ала алмаймын, братан, ол ақшаны. Бір мың 300 рубльден ма топ 1-ге? Еба. Бір ағамыз топ 1-ге 1300 рубль деді. Го, жігіттер. Еба. Топ. Тартқа шығып бере алмаймын да, братан, солға. Бір Жораның картасын тіркеп қойған. Там. Бум, бум. Сондай шығар, 1300 емес, 300 ба, братан? Топ 1 300 да? Болды. Давай, және 300 рубль жекчар. 1300 деппіз. 300 рубль. Топ 1-ге, және. Братан, картаға тастап болады ғой. Öyle 10 сом, 2 сом разница емес қой. Ана жерде мен донаттан ала алмаймын, ана российский картам. Именно да, өзімнің атымдағы картам. Приложениесін өшіріп алдым. Все, я. Болды, братан. Сол жақта оқып келіп қарадым. Давай, және кетті. Топ 1 300 рубль деген екенсің. Ана бір басқаша болып жазылып қалған ғой. Топ 1-ге 300 рубль жекчар, және. Братан, бірақ донат тапса жүрмей оны, я. Мына майды донатларыңды ала алам.
No, жігіттерге беретін приза планше карта тастап берсең, тырс етіп тастап жібереді жаңағыдай қылып. Сөйлесіп отырып, жатам қабылдадың ба деп. Так. Жаңағы өзімнен бердім да, братан. Дәл мен ала алмайтын одан кейін. Кеттік қой жігіттер, уақыт 3 минут қалды. Боламыз. Кете береміз. 61 дана бойынша. Алпыс екі. Рахмет сіздерге. Так. Жігіттер. Яқ. Жігіттер, одан аз. 300 рубль, это жаңағы 40 мың сондай болады. Тастап берді ғой, короче, жігіттер. Алпыс бір. Кеттік жігіттер, уақыт болыпты. А так мен орында бармын ба? Тұрпан. 62 бойынша көп күтпейміз. Бұйырға адам қашан бұлардың ішінде ғой. Мен бірінші матч деп өткен бе? Мен матчтан. Кеттік. Дания. Go, amiga, hela parvazlıklar. Excuse me degенді көрсетіп болды. 5 минуттан басқа жігіт жоқ. Тым көп қой ол. Ал, 25 команда 63 бойынша. Ал Рустам Барада деген ағаңыз жігіт 300 рубль қойыпты. Топ бірге.
Aldığın maçta уже иесine topşırırlar. Ko'ramiz endi. Ne? Wuhan, Xiphan, Baka. Zona anıq уже. Nerede түспей қалғандар өкініп кеткен шығар ya. Eba түссем болады. Түскелер болса кайф. Почиги. Nine, Ice, Nightmare, Sherko deganlar bir komanda bo'lib olgan. Allan жақта Muhan, Mehriban, Bekandoniya, ya'ni aldingi matchda ham tushgan o'yinlarda izbezlikda ko'ryapmiz. Yana Pochinkiga bir-biridan qo'rqayin deb turgan yo'q-ku. Siz izbezlikda ko'rsatib beramiz yo'lkarimizda. Mika. Yaq, barqancha. Oy. 69, Qaraqalpaq, Yaq, Eros da bo'libdi. Erosdan yo'q bo'ldi, oldingi o'yindagidan. Bu yoqda Doni, Tojanok, Ice, Nightmare, Sherko. Manda voy yigitlar o'zini söylab o'tiribdi o'qituvchilar. Ulan. Boşum 3 komanda o'z yerda. Eros. Beka, Nightmare'ni minus qilib berdi. Demak, pro komanda. Ya'ni 69, Jenenok atilla, Mika, Eros. Sherko Ice o'yin ko'ramiz. Jenenok. Mika quturib voy. Ice qashib ketdi, mana istedi. Jack. Nice. Ой. Eros, ne istеп qo'ydi? Qalay atalmau mumkin emas qo'y. Atilla, noma'lum ishora. Aysa, o'ldirib komandasini yaqin qo'yishdi, so'ngra lobbiga ketdi. Ha. Yaqripa.
Kaç saniye var? Hizmet denmez. Kışkırtı. Gidiyorum. Нет, так, кадраж. Так. Ayşe. Ladies oyuncusu. Kendi.
Наверное, не лу. Слайсер. Ага. Так. Я то. Gördün mü? Tamam. Tamam. Облоктың, а? Парашютор var. Қайда Telefon yok bak. Слайсер. Baydım. Hayır, söyle o tuhaf. Lakablı oğlu o sene. Наверное, минус. А вот, полагаю, это хороший билет жертва самолета. Тера. Топ-1 алған команданың MVP ойыншысы жігіттер. Себебі мен топ-1 алған деп тұрсыз. Сол емес қой бар. Көрді ма? Рахман Абдынаев, братан, сол ала. Короче, Капитал банк қой, братан, мен номерім бар мына. Капитал банк дейсің. Сол номер деп Капитал банк дейсің шығады ғой. Банкке бара алмаймын да. Mene geldi ғой. Mene ғой. Бар еді. Ұрғылық дейді. Жоғары кетіп қалды ғой да. Шықмады. Иззат, Малика, Тарике. Яспикс. Алпа, экс. Ой, не сипеді, како? Қалай білмеуім мүмкін? Және келді. 60 команда, миманда. Бес я. Екі. Қаралпақ, классик. Fire Lady sonuçlarda çetki vardı da. Minus. Astı. Space Warlord. Sessiz olmasa. Nasıl yadır bak. Kendime slicer.
Так, bizga 8 komanda 17 o'yinchi o'ynadibdi. Ya. Bostan. Çekeyim, çekeyim. Ne yedik? Ondan biliyor. Fakir alacağım. Üzüm. Gözüm İstanbul. Ne arzusu? Ne bir şey?
Так. Бар ғой микрофон жігіттер, адам бар қасымда. Көрсетіп беріп отпын ғой да, сонда. Хай. Hello. Айхан. Аха. Үш команда, 5 ойыншы. Екі, я. Но ақыл деген ойыншы. Бас. 1-2. Так. Ойбай, көрüyorsunuz. Ал так матч жігіттер қосылды. Anyway, бар. Пантера мен Қарақалпақ қайсы MVP болды? Жігіттер қабылдасып жіберем. Басып бірім серді. Так. Ата бермеген атын сол. Пантера, Қарақалпақ, 3 килл, 2 килл. В общем, 5 килл топ-1. Ақыл, киллер, бас. Тойжан, Остан, 2 килл топ-3. GK, 3 килл топ-4. Рогат, Геро, Фари, 4 килл топ-5. И Қарақалпақ, Альфа, Қарақалпақ, 6 килл. Кейіндерінде көрсеңіздер болады. Так. Пантера мен Қарақалпақ 5 килл топ-1. Қарақалпақ 5 килл 2 килл ойыншы. Кәдімгі ойыншы. Қарақалпақ яңқы килл командасын топ-1 алып берген ойыншы. Чо там? Вот 8394 дейді. Жігіттер. Мұнда. Мұңара. Мұнда жігіттер. Көріңдер ма? Мұнда. 38 мың ба? 38.394. И потом ол 300 рубль. И қанша болады? Мұнда кетті деп тұрды. Болды. Көреміз енді. Жа топ алған ойыншылар жігіттер маған хабарласын. Топ алғанға дәт бар. 300 рубль бар жігіттер. Енді Өзбекстанский карта жасап беремін. Яғни Россияда маған анық керек дейтін болсаңыздар, российский картаға жасап беремін. Так, қаяқта болсаңыздар, сол картаға жасап беремін. Меніңіз Марстама демесеңіз болды. 38 брат па? 30 жасап беремін жігіттер.
жаңағы топыр алған балалар қайда? Том. Рахмет, Руслан, потом. Осы уақытта историяны көрсеткен анда не қылады екен? Историяны қалай? Постоянно көріп отыруға болады жігіттер. Без проблем ол. Қаяқта Низат бар жігіттер, қайсы приложение бар? Полностью оборотқа шегемей қатыр. Көрсететін. Приложение бар ма? Жігіттер, 38.394 деген түскен екен. Руслан ағам тастады жаңағы топ-1-ге. Басаймын. Призін тапсайық жаңағы балалардың. 39.000 сом жігіттер. Кім алды жаңағы топ-1? Келің. Жігіттер, go. Саламалейкум, брадан. Адуше, қолап отқан үшін рахмет. Қазір тапсырамын призлерін. Маған телеграмнан жазбаң, призовойлар. Алдыма келіп сөйле сөйлесіп отырып, бері тапсырылады. Міндет ойнатып отырсыз. Матчқа 300 рубльден ойнаттық. Еді иелерін таба алмай отырмыз. Телеграмнан алдауысы болып қой жігіттер. Атты өзгерту қиын емес қой. Еді дауысы кетпеген ғой. Пантера, қарақалпақ. Что там? Низат ойнатып отырсыз, 36 мың әрбір адамға ма? Осы 30 әрбір адамға емес. Топ алған команда деді. Демек, ең жақсы ойыншысына. Братан, маған MVP алған ойыншы керек. PUBG-ға өт. Пантера деген топ бер. Меніңше сол шығар MVP. Ең жақсы ойыншы топ алған команданы. Соған беріледі. 39 сом картасын тастайын деп жатқан. Болады. Давай. Я просто бір каналымды қыздыра қояйын. Кеттік жігіттер. Маған кім? ID-ді алмайсыздар ма әлі? Және кімді құлақ берейін дейді. Что там? Не ойлап, ұтқан адам ақшасын беру қиын болып кетті ғой. Ақты жаңағы.
Yo'q, o'tib qolibdi, seni topib o'qiyin. Hozir men bir-ikkovini o'chirib, друзья bilan и потом не istayman. Жаңа отқан браталарға друзьдасақ, келмейді ғой. Кстати, да? У тебя этот игрок уже отправил вам. So'g'i da, oldi. Endi Pantera ma qaysi ham bo'lib qoldi, ko'ramiz. Azizcha o'ynab qatirib beramiz. Vog'iy degan zat bor. Jibirdim ғой, bratан. Qavladim degan. Qavladim, kela qo'ying. Bunda. Jodam. Assalomu alaykum. O'ng bo'lsin. Ikkingiz birmi? Ya, Pantera. Rahmat ko'p. Nima bo'ldi, deba? Ayg'irlar ғой. Ayraman deb turibsizlar ғой. Ayraman deb turibsizlar ғой. Hava deyman. Pantera ma? Qani tekshirib oling. Tak, endi qaysiniz? Ikkingiz birmi? Ikkingiz bo'ldi, menga qiziq emas. Ikkingiz oldinda turib olsangiz so'raysiz. Kimga beraman? Qancha tasasiz va kartaga? Karta. Menga MPP olmayotgan komanda berib bergan. Ikkingiz bunda bo'lishib olasiz-ku. Juda yaxshi. Telegramdan karta. Yo'q, men shu yerda aytasan kartani, bratан. Gaz. Aytib berasiz men yoqdan. Ikkingiz ne bo'lyapsiz? Bir uydan chiqpangiz. Bir uydan savo sol. Ma. Ayt karta. Shu yerda turib ayting. Hammaning oldida tursin. 38 ning birdan so'm keldi. Nomga 39 ning o'rtasida beraman. Aytaver. Ya biradam kartaga. Что там, tasas qo'ying tursin. Voy. Karta yo'q-ku. Zamonaga istab. Karta numara. Ya, Telegram qabullamam. Aytyor nerede? Olsa. 9860. Şolay aytmışlar. Oldu mu? Qani 9860. İza. 14. 12 mi? 16. 04. 04. Aha. 04. Aha. 37 90. 37 90. Aha. 82 15. 82 15. Baxtiyar. Dushanbayev. Bu. Qarab tur bratан. Ruslan bratан atlan sizlarga to'polg'on uchun tassalda. Tushundimi? 39 ming so'm. Ya, nomerga javob emas et. Bilmayman bratан, men tasdim. Ben size tushdi deb aytib kerak-ku. Javob olmadi, ne deysiz endi? Ertaga kelib turmang mana. Men ko'ram.
Ya bo'ldi, rahmat. Sog' bo'ling. Bo'pti. Jigjar, dacha. Ichamiz. Yaranga o'ynaymiz ba? Tag'ida ketdik jigjar. Gaz. Sirada shirin-a. Bo'ldi buradan. O'zlari kelishib oldi. O'rgatgan shirin. Bo'pti, rahmat. MVP'da jibirib unda qizi. Eng yaxshi o'yinchisi. Так, ketdik jigjar. Bo'ldi. Shunday qo'llovga tog'alarimiz ko'p jigjar. Qarab o'tiradi bo'lg'ana. 300 rubl edi. 300 rubl edi. 1500 bo'ladi. Ne bo'ladi? Ya men jigjar 300 rubl deb yozganman, top 1 300 deb. Ana top 1ning biri anaga bosilib ketgan qo'y, короче. Son men 1300 deb jibirganman men. Sal. Yaranga go ketdik onda. Sal bo'lsa, serda sal bo'lsa bo'ldi. Ivent? Ivent pa? Давайте ivent bo'lsa ivent. Ivent bo'lsa ivent. Ivent ochib ko'ramiz bir. В общем, keldi USR qo'y endi. Go! Короче, ivent ochamiz ekan, qaranglar. Deyman, o'lgandan qarab o'tiribsizlar deb bitishga qo'ysam. No, Livik. No, Eranga. Так. Go, jigjar. Так, ne desem bo'ladi? 60 pog'onda bosib beraman jigjar. Tez kirib o'tiraman son uchun. Qarov yo'q undan. Tez matchdan olsak. Прицел olib jigjar. Qiziq qoladi. Yaranga. Event jigjar. Go. Так. 700 necha? 721, 51, 14. 721, 51, 14. Go. Get. Rak. Yaranga. Yaranga deyimda. Nerga? Event. Idea. 721, 51, 14. Parol. Start.
Logic men ketdim, dush streamometr. Rahmat bratан. Sog' bo'l. Merhabat bıyalasın, odasın, qorasın, shunda hep bıyalasın, beresin, odasın, kuzde kuz, kuzde kuz, kuzde kuz, nurunu yolu, kulda kul, kulda kul, kulda kulda bıyala. Merhabat bıyalasın, odasın, qorasın, shunda hep bıyalasın, beresin, odasın, kuzde kuz, kuzde kuz, kuzde kuz, nurunu yolu, kulda kul, kulda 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 bıyala. Rainy Music. Merhaba bıyalasın.
shunda hid qiyalasın, beresin otasın. Ko'zda ko'z, ko'zda ko'z, ko'zda ko'z nurimi yo'q. Qo'lda qo'l, qo'lda qo'l, qo'lda qo'lda qiyalasın, otasın, qo'rasin. Shunda hid qiyalasın, beresin otasın. Ko'zda ko'z, ko'zda ko'z, ko'zda ko'z nurimi yo'q. Qo'lda qo'l, qo'lda qo'l, qo'lda qo'lda qiyalasın.
lutsa bicara. Давай, балмандар, yatma bicara. Ket sonra massajır. Bardziej omyt. Ket.